Прага зоо бағының қызметкерлері жетім қалған фламинго балапандарын жүруге үйретіп жатыр. Ол үшін серуенге күн сайын шығады. Балапандардың дүниеге келгеніне шамамен 3-4 апта болған. Мамандардың айтуынша, олар серуендеп қана қоймайды, осылайша бұлшық еттерін қатайтып, басқа фламинголарға бейімделе бастайды. Өйткені бұл құс түрі топ болып өмір сүреді, балапандары бірге аулаға шығару келешекте олардың үлкен тұқымдастарынан жатсынбауына септігін тигізеді.